2002 жылдан бері елімізде әдебиетке, шығармашылыққа жанығымар жастарды жинап, олардың жан-жақты дамуына айтарлықтай үлес қосып отырған Истоки шығармашылық бірлестігі жұмыс жасап келеді. Бүгінде республиканың түкпір-түкпірінде, атап айтсақ, Щучинск, Шымкент қалалары мен аудан орталығы мәртебесіне ие, Қорғалжында да аталған бірлестіктің клубтары жасақталған. Олардың жұмыс бағыты бір, ол мектеп жасындағы жасөспірімдердің проза бағытына қызығушылықтарын оятып, қалаған тақырыпта ойларын өлең шумақтарымен өрнектеуді үйрету. Біздің жұмысымыздың бағыты жастарға тек өлең жазудың қырсырын үйретіп қана қоймай, оларды республикалық деңгейге дейін көтеру. Елордадағы Ресей мәдениет және ғылым орталығы біздің өнер алаңымыз. Бұл жерде біз оқушыларды жиі жинап, тек сайыстар ұйымдастырып қоймаймыз, түрлі кездесулерде өткіземіз. Айта кету қажет, аталмыш шығармашылық бірлестік өткен жылы өзінің 15 жылдық мерейтойын атап өтті. Және жыл санап ел аймақтарында олардың клубтары да белсенді түрде ашылып жатыр. Соның бірі Екібастұздағы 5-ші мектеп қабырғасында шығармашылық бірлестік аясында ашылған Истоки Родничок атты әдеби клуб. Және бұл мектептің де таңдалуы тегін емес. Почему выбрал эту школу? Бұл мектеп басқалардан өзгеше, яғни бұл жерде 10 қазақ және 10 орыс сыныптары бар. Сонымен қатар денсаулықтарында кінәраты бар ерекше оқушылар оқиды. Және Павлодар облысында риторика өлеңдерді мәнерлеп оқудан сабақ беретін бұл тек жалғыз мектеп. Бұл дегеніміз мектеп қабырғасында жұмысын бастап кеткен әдеби бағыт бойынша жұмысты жалғастыру. Клуб күні кеше ғана өз жұмысын бастаса да, бүгінде оның құрамында 20 оқушы бар. Және оқушылардың дәл осы бағытқа қызығушылықтан туа арнайы жүргізілетін факультативті пәннің арқасы, дейді білім мекемесінің басшысы. Осындай деңгейге жетуіміз қаламыздың ақыны Үміт Сапарқызы жүргізетін факультативті пәннің жемісі. Риториканың да негізгі мақсаты бар. Ол оқушыларды түрлі жобаларға тарту. Ғылыми жобаларын қорғаған уақытта олардың әр сөзді жеткізе білуі де өнер. 2 жыл көлемінде біз оқушылардың бойынан айтарлықтай жетістік көре білдік. Михаил Кахновичтің клуб ашу жайлы ұсынысын дәл осы себепті бірден қабыл алдық, дейді білім ошағының директоры. Клубтың салтанатты ашылуында оқушылар өз шабыттарынан туған өлеңдерді оқып, шығармашылыққа алғашқы қадамдарын жасады. Айта кету қажет, Михаил Мырзаның сөзіне сенсек, дәл осындай әдеби бағыттағы клубтары болашақта қаламызға қарасты Солнечный кентінің нөмірі 28-ші мектебі мен Павлодардағы 39-ші мектеп қабырғасында ашылмақ. Былайша айтсақ, аймағымызда әлі талай әдебиет жұлдыздары жарқырамақ. Дария Досмағанбетова, Резебек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.